Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы жас өрендерге бақытты сәт сыйлауын жалғастырады. Жылдағы дәстүр бойынша биыл да Зеренді аймағындағы демалыс орнында мұнайшылардың балалары саф ауамен тыныстап, көркем табиғатпен танысуда. Мұнда демалыс маусымы басталысымен компанияның жас өкілдері екі мәрте келіп кеткен, ал бүгін үшінші топтың балақайлары әр өңірден жиылып, ауқымды шаралардың куәсі болды. Гауһар мен Асылзаттың демалыс орнына келгеніне 5 күн. Гауһар Маңғыстау облысынан келсе, Асылзат Қызылорданың қызы. Екеуі алғаш танысқан күннен әңгімелері жарасып, достасқан. Қос бұрымдының әкелері мұнайшы. Сол себепті компания басшылығы еңбегі ерен өкілдерінің өрендерін көрікті Көкшеге жіберген. Достар көп таптық, көптеген басқа облыстардың балаларымен кездесіп жатырық. Ақтөбе, Атырау, Ақтау, Алматы, Астана, Көкшетау, осы көптеген облыстардың балалары келіп жатыр. Өте мәдениетті, өте тамаша лагерь болып саналады менің ойымша. Үшінші маусымның ашылу салтанаты ерекше ұйымдастырылды. Олимпиада чемпиондары Серік Сәпиев пен Бақыт Сәрсекбаев балалармен кездесті. Олар жастармен кездесіп қана қоймай, шеберлік сағаттарын өткізді. Правильно делает компания Қазмұнайгаз. Қазмұнайгаз ілкімді іс атқарып отыр. Мұнда мұнайшылардың балалары тегін демалады. Әрине, мұндай ортаға келгенде жас балалардың өресі кеңейеді. Мен де шахтердің баласымын. Бала кезімде әкемнің арқасында демалыс орындарында болғанмын. Сондықтан компанияның балаларға көңілді сәт сыйлағаны бәрімізді қуантады. Мұнда балалар үшін түрлі іс-шаралар ұйымдастырылды. Демалушылар көл жағасында тамаша ойындарға қатысып, шат-шадыман күйге бөленді. Айталық, осы маусымға барлық өңірден 300-ге жуық бала жиылған. Бұл қалыпты көрініс. Төртінші маусымға және балалар шақырылмақ. Сөйтіп мұнайшылардың балалары компания қамқорлығының арқасында естен кетпес ерекше демалыстың куәлері бола бермек. Сәкен Сейітханұлы, Мақсат Тастенбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақмола облысы.